Жаңа туылған нәрестені тіркеу жеңілдей түсті. Енді ұялы телефон арқылы туу туралы куәлікпен қатар бірнеше мемлекеттік қызмет алуға өтініш жазуға болады. Бұл туралы толығырақ тілшіміз баяндасын. Впервые в нашей области с проактивным получением услуги посредством СМС. Поздравляю вас. Спасибо. Держите. Пусть ваш ребенок растет вам только на радость. 2018 жыл Гаврюшевтар отбасы үшін құтты жыл болды. Қаңтардың 10-шы жұлдызында отанасы Марина 3-ші баласын дүниеге келген. Дәл сол күні оған СМС хабарлама арқылы құттықтау келіп, телефонның көмегімен ақ баласын тіркеуге ұсыныс жасалған екен. Бұл жаңашылдықты құп көрген ана баласын бірден тіркеуге тұрғызған. Бұған нәзік жанды небәрі 15 минутын жұмсапты. Осылайша баланың туу туралы куәлігі 3 күннен соң дайын болуы тиіс еді. Алайда халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары Маринаны қуантып, маңызды құжатты бүгін салтанатты түрде табыс етті. Енді міне оның ұлы Юрий Гаврюшев, Қазақстанның азаматы деген құжаты қолында. Пришла СМС. Маған алдымен СМС хабарлама арқылы құттықтау келді. Әрі қарай баланы тіркеуге тұрғызу жөніндегі СМС алдым. Содан кейін бірінен соң бірі қосымша ақпарат сұраған хабарламалар келіп жатты. Мен оларға жауап бердім. Кейін өтінішім қабылданғаны жөніндегі хабарлама алдым. Бұл сәбидің қасынан аттап баса алмайтын біздер үшін өте ыңғайлы. Барлық аналарға қолдануға кеңес беремін. Марина секілді жаңа босанған аналарға ендігі кезекте автоматты түрде осындай хабарлама келеді. Халыққа қызмет көрсету орталығына сәбидің дүниеге келгені туралы ақпаратта перзентхана қызметкерлері береді. Басқа мәліметтерді тіркеуші орган тиісті ақпараттық жүйелерден жинап, өзге деректерді СМС хабарлама арқылы ата-анадан сұратады. Сондай-ақ жас отбасыларға телефон арқылы жәрдемақыларды рәсімдеу және сәбилердің балабақшаға кезекке қою мүмкіндігі берілген. Бұл бағдарлама ел бойынша 2017 жылдың соңғы күндерінен жұмысын бастады. Осында СМС құттықтаулар барлық аналарға жолданады. Кейін ата-аналар куәлікті халыққа қызмет көрсету орталығынан алып кете алады, немесе үйге жеткізу қызметін пайдалануға болады. Айта кетейік, осындай СМС арқылы баланы тіркеуге өтініш жасау жобасы облыста қаңтардың 9-дан жұмыс істей бастаған. Бүгінге дейін 6000-дай солтүстік қазақстандық келіншекке СМС хабарлама арқылы құттықтау келіп, телефонның көмегімен бала туу туралы куәлік жасатуға ұсыныс түскен. Алайда мұндай заманауи мүмкіндікті тек әрбір 5-ші әйел ғана пайдаланыпты. Байболат Бектемірұлы, Ринат Айтжанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.